Табиғаттың тылсым күшіне әрдайым әзір болған абзал. Өйткені жүздеген баспана мен бірнеше жолдарды басқан былтырғы қызыл су жұртшылықтың есінде көпке дейін қалатыны анық. Сол себепті биыл қар күрт ери қалған жағдайда көктемгі тасқынның алдын алу мақсатында өңір құтқарушылары бірқатар дайындық шараларын қолға алған. Әріптесім Тоғжан Ақмағамбетов әңгімелейді. Негізі осы қыста ақұлпа нормадан сәл төменірек жауып отыр. Бұған қоса қаңтар айында облысымызда ақырған аяз тұрды. Осының салдарынан өңіріміздің кей аумақтарында жердің үстіңгі қабаты 1,5 метрге дейін қатып қалған. Сол себепті көктемде еріген қардың суын тез сіңіре алмауы мүмкін. Синоптиктердің болжауынша теріскей аумағында әлі де қар жауып, айлық көрсеткіштен әбден асып түсуі мүмкін. 15 ақпаннан бастап қардың жауын жиі бақылайтын боламыз. Яғни өңіріміздің түкпір-түкпіріндегі синоптик мамандар егістіктерге шығады. Олар арнайы құрал саймандарымен ақұлпаның қалындығы мен тығыздығын өлшейді. Содан соң қардағы судың мөлшерін есептеп шығарып, не күтуге болатынын анықтауға болады. Дегенмен биылғы көктем мезгілінде облысымызда су тасқыны болмайтынына ешкім кепілдік бере алмайды. Еске сала кетсек, 2016 жылы еріген қар суы Тайынша ауданындағы кейбір елді мекендерді басқан болатын. Ал былтыр өңіріміздегі бірқатар жерлер мен қаламыздан шеткер аудандары қызыл судың астында қалды. Тасқын тартылған соң табиғи апаттың орнын толтыру жұмыстары қызу жүргізілді. Іске ел қазынасынан 3 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражаттың бір бөлігі зардап шеккен ағайынға беріліп, қалғанына былғары зауытында ұзындығы 3 шақырымнан артық басалынды. Қазіргі таңда теріскейліктер алдағы көктемге тыңғылықты дайындалуда. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тасқынға төтеп беруге қажетті инертті материалдар мен құм салынған қаптарды молынан әзірлеп, жеткілікті жанар жағармай қорының болуын жіті бақылауда. Біздің ведомство төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша бірқатар іс-шараларды ұйымдастыруда. Бүгіндері атқарушы органдарға тиісті ұсынымдар жібердік. Соған сәйкес жедел құтқару жасақтары мен басқа да құрылымдар түрлі оқыс оқиғаларға дайын болулары қажет. Сондай-ақ елді мекендердегі қар тазарту жұмыстарының уақытылы жүргізілгені жөн. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары өңір аумағында 1 ай көлемінде халық арасында жүргізілетін түсіндіру шараларын күшейтпек. Оның аясында қызыл су келуі мүмкін деген елді мекендер назарға алынып, ондағы тұрғындарды эвакуациялау бойынша оқу-жаттығу жұмыстары ұйымдастырылады. Тоғжан Ақмағамбетова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.